Қазақтың бала жұбату өлеңі, Ахмет Байтұрсынов. Қайран еркін замандарын, тарлыққа жоқ амалдарын, еркін дала, еркін қайда, еркіндегі көркін қайда, нулы-нулы жерің қайда, сулы-сулы көлің қайда, еркін көшкен елің қайда, ел қорғаны ерің қайда, тура айтатын биің қайда, би бардағы күйің қайда, адал көңіл ақтық қайда, жалған анттан сақтық қайда, бауыр тартқан жүрек қайда, намыс қызған сүйек қайда, нулы жерден көшті айырды, сулы көлден сұсты айырды, ер орнына еркек қалып, көлеңкеден үркек қалды, би орнына биім болды, билеу бірақ қиын болды, қаралды би жақтау болды, қаран жан ақтау болды, бауыр жүрек талаз боп тұр, намыс сүйек қалаж боп тұр, ама малын алдау талау да тұр, жанын арбау қамау да тұр. Аяғыңды тұсау қысты, жақтарыңды құрсау қысты, көрмесіне перден мықты, өтпесіне кермен мықты. Енді жатып ұйықтау қалды, ұйықтағанды мақтау қалды, әлди әлди деп тербеткен, ұйықтасын деп көп тербеткен. Қарнын ашса ұлықтарын жілік шағып май бермекші, тоңсан түлкі құйрықтарын жіпке тағып бай бермекші. Әлди әлди мен де деймін, сірә әлдиге сенбе деймін.